Биыл қасиетті суға шомылушы жандардың саны жылдағымен салыстырғанда азайып отыр. Оған басты себеп қатты аяз болса керек. Орал қаласындағы шоқыну мерекесінің ең басты рәсімдері ескі шіркеу маңында өткізілді. Как говорится, такой святой праздник уже в крови. Сил вода имеет, да. Я один год купался, три раза. Суға түскенде жақсы ғой денсаулыққа. Пайдасы бар. Сол үшін түсеміз. Православты христиандардың мерекесін қауіпсіз өткізу үшін жағалауда төтенше жағдай департаменті, денсаулық сақтау саласының мамандары мен тәртіп сақшылары кезекшілік ұйымдастырды. Тұрғындарға арнайы ескерту жазылды. Обеспечим безопасность 14 местах. 14 орында қауіпсіздік қамтамасыз етіліп отыр. Жедел құтқару жасағы қазір 8 орында тұр. Биыл 7 орын ұйымдастырылған болатын. Олар Орал Чапай затоны, Металлист зауыты, Ескі шіркеу, Коминтерн, қалалық демалыс және мәдениет саябағы, Динамо және Әйелдер монастыры ауданы. Таңнан бері 52 адам суға шомылды. Ал жылда бұндай уақытта шомылған адамдардың саны 300-ге жететін. Судан шыққан соң әр адам дереу сүртініп жылы киінуі керек және ыстық шаймен көптен дәм татуға болады. 91 году мы уже проводили здесь вот. Біздер 91 жылдан бері осы дәстүрді жалғастырып келеміз. Сол уақыттан бері суға ойықтар ойып, айналасына шомылуға, шоқынуға ыңғайлы жағдай жасаймыз. Айта кетейін, шомылғаннан кейін ішімдік ішуге мүлдем болмайды, себебі денеңізге дарыған қасиеттің бәрі жоғалады. Шоқыну мерекесіне қатысушылар діни наным сеніммен қоса мұздай суға шомылу адам денсаулығын нығайту үшін де пайдалы деп санайды. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыппар, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы.